Hello children, сіздермен бірге 6 сыныпқа арналған Excel кітабының 5 модулін бастаймыз. 5 модуль Our Health деп аталады, яғни біздің денсаулығымыз. Бірінші жаттығудан бастаймыз. Қазір сіздерге видео қосамын. Сол видеода аурулардың аттары берілген, және сол аурулардың аттарын қазақ тіліне аудару керек. Оны сіздерге видеоның астындағы описание бөліміне тастап кетемін, содан қарай аласыздар. A sore throat. A sore throat. A stomachache. A stomachache. A headache. A headache. A cold. A cold. A temperature. A temperature. A cough. A cough. A rash. A rash. An earache. An earache. Елу төртінші бетті ашамыз. Бірінші жаттығу. Қазір сіздерге Home remedies деген текст берілген. Сол мәтінді қазір оқып аударатын боламыз. Home remedies үй дәрілері деп аударылады. We all feel unwell sometimes, but the remedy may be close at hand. Бәріміз кейде өзімізді жайсыз сезінеміз, бірақ дәрі қолжетімді жерде жақын болуы мүмкін. Just look around your home. There are all sorts of things that can make you feel a lot better. Өз үйіңе қарап көрші, сені сауықтырып, жақсаруыңа көмектесетін алуан түрлі заттар бар. Who doesn't have a headache every now and then? Қазір немесе кейін кімнің басы ауырмайды? Lemon is a great ingredient to treat headaches because it is refreshing and relaxing. Лимон бас ауруын жазуға тамаша өнім, себебі бұл сергітеді әрі балғын. Drink some lemon juice with warm water to help get rid of that nasty pain. Жағымсыз бас ауруынан құтылу үшін лимон шырынын жылы сумен бірге іш. Toothache is awful. Тіс ауруы өте нашар. Well, vanilla extract isn't just good for cakes. Сонымен ваниль қоспасы тек қана торттарға арналған емес. For quick relief from a toothache, put some on your tooth. Тіс ауруын жедел түрде басу үшін оны тісіңе сал. It might help with the pain and it tastes quite nice too. Бұл ауруды басуға көмектесуі мүмкін, сонымен қатар оның дәмі де жағымды. If you have a stomachache, you should drink some ginger tea. Егер ішің ауырса, зімбір шайын ішуің керек. It's tasty, healthy and good for your stomach. Ол дәмді, пайдалы әрі ішіңе жақсы. Natural and tasty honey may help sore throats. Табиғи әрі дәмді бал тамағың ауырса көмектесуі мүмкін. Add a teaspoonful to a glass of hot water and drink slowly. Бір шай қасық балды бір стакан ыстық суға салып, ақырын іш. At last, a remedy that tastes good. Сонымен өте дәмді өнім. Chocolate has the same ingredient in it as a cough syrup, so it can stop a nasty cough. Шоколадтың құрамында жөтелге арналған сироптың құрамында болатын заттар бар. Ол жағымсыз жөтелді тоқтатуы мүмкін. The things in our homes can help us a lot, but remember, you have to check with the doctor first. Үйдегі заттар бізге көп көмектесе алады, бірақ есіңде болсын, алдымен дәрігермен кеңескенің жөн. Now, exercise number 2. Қазір екінші жаттығу. Read again and choose the correct word. Мәтінді қайтадан оқып, дұрыс вариантын таңда. Check in your dictionary. Сонымен қатар мына жерде аудармасын да табуымыз керек. Бірінші. Lemon helps relieve немесе extract headaches. Relief болады.
Лимон бас ауруын жеңілдетуге көмектеседі. Екінші, vanilla is good for toothache. Мәтінде келгендей, ваниль бұл тіс ауруына жақсы көмектеседі екен. Үшінші, a teaspoonful of honey helps a sore throat. Бір шай қасық бал тамаққа көмектеседі. Chocolate and cough syrup share the same ingredient. Шоколад және жөтелге арналған сироптың құрамдары бір.